Елдегі медициналық сақтандыру жүйесі барлық қазақстандықты қамтымай отыр. 3,5 миллион адам оны қолданбай келеді. Бұл туралы премьер-министрдің орынбасары Тамара Дүйсенова ұлттық мүдде Ерлан Бекқожинмен бағдарламасында мәлімдеді. Оның айтуынша, көптеген кәсіпкер мен өзін-өзі жұмыспен қамтығандар медициналық сақтандырусыз жұмыс істеп жүр. Олар тиісті жарналарды төлемейді. Человек, который работает, получает доходы. Әр адамның жарнасын оған жұмыс беруші азамат төлейді. Ел тұрғындарды әлеуметтік сақтандыру жүйесіне атсалысуға жет себебі тиісті медициналық көмекті алып отыру тиіс.